Жаңағы ары қарай жаңағы есебімізді жалғастырамыз 8-ші есепте, жаңа условиясын алдыңғы сабақта оқыдық қой. Сонда L чиптің ұзындығы немесе сол R радиусы айналу радиусы 0,5 метр болады. Айналу жиілігі ню тең болады 3 айнсек 1 бөлінген секунд болады. Сонда ол жеп үзілсе қанша биіктікке көтеріледі жаңағы жүк деген. Вот мына жерде былай қарай айналып тұр. Сосын дәл осы жерге келгенде үзіледі, то есть жылдамдық былай бағытталған кезде үзіледі. Сонда бүйтіп көтеріліп отырып, көтеріліп отырып мына жерге барады, да? Сонда осы жерге дейінгі ашық табуымыз керек біз. Ашық табуымыз керек. Мына бірінші оның жылдамдығын тауып алайық, да? Жылдамдығы омега r немесе 2 пи r 2 пи ню r, да? 2 пи ню r немесе 6 28 көбейтесің 3-ке, көбейтесің 0,5-ке тең болады ол 9,142 метр секунд болады екен жылдамдығы, иә. Енді осы үзілген кезде мына жерде оның бойында кинетикалық энергия бар. Енді көтерілген сайын оның кинетикалық энергиясы азайып, потенциалдық көбейеді. Ең жоғарғы нүктесінде оның потенциалдық энергиясына айналады да кинетикалықсы 0 болады. Біз сөйлеп айтқанда 2 энергияны теңестіруге болады. М квадрат бөлінген 2 тең MGH деп, да? Емдер қысқарып қалады осы жерден, осы жерден H тауға болады, да? H тең B квадрат бөлінген 2 нет, G көбейтілген R болады. Орнына қоямыз 9,142-нің квадраты бөлеміз. 10 көбейтілген 0,5 тең болады 17,7 метрге көтеріледі екен, иә? Осыған дейін көтеріледі екен. Мына енді ары қарай есебімізді жалғастырайық. Енді 5-ші есеп деген шығарып көрейік, солай ма? 5-ші есеп. Жаңағы көрсетілген есептердің ішінен 5-ші есепті ол. 5-ші есеп былай дейді. Дөңгелектің шетіндегі нүктенің сызықтық жылдамдығы өске 5 сантиметр жақын орналасқан нүктенің сызықтық жылдамдығына 2,5 есе артық болса, айналып тұрған дөңгелектің радиусының шамасын тап дейді. Б, А дегеніміз, ол 2,5 Б баға тең. Дельта 2, қазір оның суретінде көрсетем, қайсы екен 5 сантиметр болса, біз табуым керек, дөңгелектің радиусын табуымыз керек. Егер суретін сызатын болсақ, біз осыдан суретін сызатын болсақ, бұл былай қарай, да? Өйткен шеңбер. Мына нүкте, шетіндегі нүктенің жылдамдығы. Мысалы мынау. БА болды, иә? Одан мына жердегі нүктенің жылдамдығы, ол Б болды, да? Жылдамдығы. Екеуінің арасы вот жаңағы біздің дельта x деп тұрғанымыз. Дельта x. Мынау жаңағы центрі, мынау радиусы, да? Но мына екі нүкте бір екеуі де бірдей бұрыштық жылдамдықпен айналады. То есть бұның омегадары тең болады. Омега а тең болады, омега бға тең болады, да? Немесе оны сызықтық жылдамдыққа арқылы табатын болсақ, баның ерге қатынасы тең болады Б-ның ер минус дельта x-ке қатынасына тең болады, иә? Енді осыдан оны ары қарай шығаратын болсақ, ары қарай шығаратын болсақ, орнына қоямыз 2,5 Б-Б бөлеміз ерге тең болады Б-Б бөлесің r минус дельта x. Бұдан да өрнекті бақшамдап шығарған кезде мынандай шығады екен. 1,5 r тең болады 2,5 дельта x де. Осыдан r-ді табатын болсаң, r тең болады 2,5 көбейтесің 5-ке, бөлесің 1,5-ке тең болады 8,5
Ondan 3 cm kaldı ki. Bu hesap bunu bizde çıktı salayım mı? Bu hesap bizde çıktı. Вот енді мынадай бір есепті шығарып көрейік. Бұл 7-ші есеп дейді. 7-ші есепті. Былай дейді, егер велосипед 20 км сағат жылдамдықпен келе жатса, оның доңғалағының жоғарғы нүктесінің ілгерілемелі қозғалысының жылдамдығын тапты. Велосипедтің жылдамдығы деген сөз ол шеңбердің центрінің жылдамдығы деген сөз. 20 км сағат. Бізге осыны табу керек, енді B A-ны табу керек. Ол ең жоғарғы нүкте қарсы көрсетем қай нүкте екен. Бұл доңғалағы мына болатын болса, міне. Мына міне A деген нүкте. Мына A деген нүкте деп қояйық. Мына B деген нүкте деп қояйық. Мына C деген нүкте деп қояйық. Мына D деген нүкте деп қояйық. Әрқайсындағы жаңағы жылдамдықтар былай қарай бағыттырады. Солай ма бүйткен? Қарай бақтырады. Ал жаңағы О деп отырған мынау міне. Мына мен мына жылдамдығын үсті тең болады енді. То есть В А мен В О екеу тең болады. А нүктесінде то есть екеу тең болмайды ол. В А дегеніміз ол жаңағы В О-ны 2-ге көбейткенге тең болады. То есть ол 40 километр сағат болады. Өйткені мына нүктедегі болды жаңағы. Оның жылдамдығы мына B0 деген былай қарай бағытталды десе, мына екеуінің қосындысы деген нөлге тең болады ғой. Сонда мынаны былай қарай бүйтіп қоссам, мынау үшбұрыштың ортасызығы болады да, мынау оның екесіленген ортасызығына тең болады, 40 болады дейміз. Ал енді BV дегеніміз немереге тең болады дейміз. Но мен жаңа уже айтып кеттім, VS деген жылдамдық ол нөлге тең болады. Ал енді BB дегеніміз. Ол мынау ғой мен. Мынау и үші былай қарай да. Екеуінің векторлік қосындысы болады ғой былай қарай. Біз сізбен айтқанда ол B0 турасында 2 болады дейміз. Пифагормен табамыз ғой былай қарай. Да? А В да то же самое. Ол да жаңағы В2, В0 турасында 2 болады дейміз. Енді бір есеп шығарып көрейік. Ол бізде 13-ші есеп деген. Сәл күрделілеу есеп болады. Да? Үлгерілмесе келесі сабағында көреміз. 13-ші есеп. 13-ші есеп былай дейді. Дөңгелек тұрақты 2 радиан секунд квадрат бұрыштық үдеумен айналады. Қозғалыс басталғаннан кейін 0,5 секунд уақыт өткенде дөңгелектің толық үдеуі 13,6 метр секунд квадрат болады. Дөңгелектің радиусын тап дейді. Бұрыштық үдеуі эпсилон ол 2 радиан секунд квадрат болады екен. Т уақытың 0,5 секунд бар. А деген толық үдеу бізде 13,6 метр секунд квадрат бар. Р деген радиусты табу керек. Енді жаңағы өрнекті жазамыз біз былай қарай. Толық үдеу деген А тең болады. А Н-нің квадраты қосылған А таудың квадраты. Ішіне жазатын болсақ, былай қарай жазуға болады. Енді түбір астында В квадрат бөлінген Р-дің квадраты қосылған эпсилон Р-дің квадраты. Бұлардың орнына қойып, ұқсастарын біріктіріп келетін болсақ, біз мынандай өрнек шығаруға болады екен. Омега 4-ші дәрежелі Р квадрат қосылған эпсилон квадрат, Р квадрат дейді. Енді бұл жерде бұрыштық жылдамдық, бұл жерде бұрыштық жылдамдық омега 0 алғашқы бұрыштық жылдамдық қосылған эпсилон т болады ғой. Бізде орнынан қозғалды десе омега 0-ден 0-ге тең.
И бон нөлден нөлге тең. И омега нөлден нөлге тең дейміз. Осыдан енді бізде немене болады? Ол жаңағы эпсилон тыға тең болады. Я? Енді осыларды орнына кеп қоятын болсақ, мына орнек бізде неменеге айналады? Бұл орнек бізде айналады. Ер эпсилон түбірешінің астында эпсилон квадрат т 4-ші дәрежелі қосылған 1 болады. Енді орнына сандарды қоямыз да. Енді осыдан бұлардың бәрі бізге немереге тең болады. Бұлардың барлығы бізге аға тең болады ғой. Енді осыдан А-ны табатын, жаңағы R-ді табатын болсақ, R тең болады А бөлінген түбір астында жаңағы неге? Эпсилон сосын түбір астында эпсилон квадрат Т 4-ші дәрежелі қосылған 1 болады. Орнына сандарын қоямыз сонда. 13.6 астында 2 түбір астында 4 0,0,625 қосылған 1 бұдан тең болады. Ну, жоқшамен 6 метр болады дейміз. Бұл бір есебіміз бітті. Енді келесі есебімізді келесі сабақта жалғастырамыз.